Аламыз. Вундершаф. Жаным. Иә. А күйеуің келіп қалмай ма? Ол ес алар. Екеуміз көңіл көтеріп жатқанда теңізде жатыр, сасық судың жанында. Бомбардиро Керкуду. Самбрера мамбрера. Жаным, сен 2 күннен соң келем деп едің ғой. Жаным, саған тосын сый жасайын дедім. Иә, рахмет, жаным. Қойшы, бәрін қыр. Үйде біреу болған ба? Жоқ, жаным, сені шығарып салғандағы дастархан ғой, есіңде ме, білесің бе? Сені Жоқ, есімде жоқ. Қойшы, жаным, құрсын сенде. Не ғой, қалай, барған жағыңды айтшы, қандай екен? Барған жағым, барған жағым жақсы, керемет. Иә. Теңізді айтсайшы. О, керемет. Қандай керемет, толқындары келіп жағаға ұрған кезде, ұрып қайта-қайта жағаны ұрғанда бір рахаттанасың. Күні қандай екен? Күн ыстық. Күн ыстық, құм одан да ыстық. Жалпы айтқанда, жатқан эротика, а не, экзотика, экзотика. Әйелдер қалай киінеді екен? Әйелдер керемет киіне шығар. Айтайын ба саған? Әйелдер тез киінеді екен. Күйеу келіп қалғанда одан да тез киінеді. Кім? Кім? Қандай әйел? Не, кім? Кім? Қандай әйелді айтып тұрсың? Кім тез киінеді, а? Үйде біреу болған ба? А? Жаным, сенің келгенің өте қуаныштымын. Сенің келуің үшін алайық. Вундершаф! Иә.